Жамбыл облысында Қазақстан мен Қытай арасындағы 2,4 миллиард долларды құрайтын инвестициялық 6 жобаны жүзеге асыру жайы қаралып жатыр. Бұл ілкімді істердің ең ауқымдысы, жалпы сомасы 1,6 миллиард долларға тең метанол, аммиак және оның негізіндегі өнімдер өндірісі. Тағы бір болашағы зор жоба Қордай ауданындағы Тымылай кеніші базасында басталатын кен байыту комбинатының құрылысы. Оның құны 900 миллион долларға пара-пар. Жергілікті әкімдік өкілдері бұл жобаның техникалық-экономикалық негіздемесі әзір екенін хабарлады. Сондай-ақ олар өңірде 446,5 миллион долларға минералды тыңайтқыштар өндірісі қолға алынады деп мәлімдеді. Бұл кәсіпорын іске қосылса, жыл сайын 850 миллион тонна өнім шығарылады. Қытаймен қолға алынатын тағы бір жоба сұйытылған табиғи газ зауытын салуға бағытталған. Жоба келер жылы жүзеге асырыла бастайды. Сол арқылы 108 адам жұмыспен қамтылады. Қажетті жер телімі бөлінген. Бизнес жоспар мен техникалық-экономикалық негіздеме дайын. Инфрақұрылым желілеріне қосуды көздейтін техникалық құжаттарды әзірі. Қазір инвестициялар жөніндегі комитетпен келісім жасасу жұмысы жүріп жатыр делінген. Жамбыл облыстық әкімдігі ұсынған баспасөз мәліметте. Қазақстандық банктердің аграрлық секторға ұсынған қарыз мөлшері бір жылда 5%-ға немесе 36,6 миллиард теңгеге өсті. Ал несиелеу үдерісінің ең көп бөлігі өңдеу ісіне тиесілі. Бұл салаға бөлінген қаржы 111,8 миллиард теңгеге ұлғайып отыр. Жалпы банктік қарыздар құрылымындағы ауыл шаруашылығының үлесі 5,9%-ға артқан. Бірақ биыл аграрлық мекемелерде өнімділік өсімі баяулады. Сондықтан несиелік қолдау қуаттылықты қайта күшейтуге мүмкіндік беруі тиіс. Ауыл шаруашылығындағы қызмет пен өнім өндірісі былтырғы жылмен салыстырғанда 1,9%-ға жоғары. Төрт түлікті түлеткендер де қарқынды бәсеңдетпеуге тырысады. 9 айдың ішінде саладағы өнім 3,3%-ға артық өндірілген. Өткен жылғы бұл көрсеткіш 2,6%-ға тең болатын. Елімізде цифрлық құрылыс жобасын енгізуге арналған стандарттар әзірленіп жатыр. Бұл мақсатқа мемлекет тарапынан 30 миллион теңге қарастырылды. Сол арқылы құжаттар дайындалып, зерттеулер жүргізіліп, құрылыс нысаны жөніндегі ақпаратты байланыстыратын жүйеге техникалық талаптар енгізіледі. Сондықтан сала жұмысын электронды форматқа көшіру үшін тың бастамалар қолға алынады. Жаңадан құрылатын база арқылы тапсырыс беруші нысан жөнінде бірыңғай ақпараттық кеңістікте жиналған құжаттарға қол жеткізе алады. Бұрын барлық мәлімет сызбалар мен сметаларда сақталатын болса, келешекте рет-ретімен орталықтандырылады. Бұл адамдардың қателіктерін болдырмай, жеке нормативтер бойынша автоматты тексеру жүргізуге мүмкіндік береді деп мәлімдеді. Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институтының басқарушы директоры Александр Шахнович. Қарағанды облысының елді мекендері қарқынды құрылыс жұмыстары арқылы жастар үшін тартымды болады. Қазір өңірдің Жаңарқа ауданы Атасу ауылында салынып жатқан нысандар саны көп. Бұл мекенде 600-дей адам тұрғын үй алу кезегіне тіркелген. Биылдың өзінде солардың 24-і жаңа баспанаға жайғасып, қоныс тойын тойлайды. Ал келер жылы онда 48 адамға арналған шағын аудан бой көтереді. Тұрғын үйлер нұрлы жер бағдарламасы аясында салынып жатыр. Жақын арада мемлекеттік бағдарлама бойынша жаппай құрылыс басталады. Сол арқылы Талдыбұлақ ауылдық округтің орталығына айналады. Мұндағы халық саны 800-ге жуықтайды. Олар 114 үйдің түтінін түтетіп отыр. Ал мектебіміз 320 орынға лайықталған. Ауылда дәрігерлік амбулатория да бар деп мәлімдеді. Қарағанды облысы Жаңарқа ауданы әкімінің орынбасары Қанат Қожақаев. Қостанай облысында Экспо 2017 халықаралық көрмесінде таңдалып алынған 105 жобаның 10-ын қолға алу көзделіп отыр. Оларда аймақ аумағында жүзеге асыру жоспарда бар. Мәселен, Қостанай су қалалық коммуналдық кәсіпорны 2 жобаны өндіріске енгізуге ниетті. Соның бірі жалпы аумағы 50 миллион текше метрлік ағын су жинақтағышына жаңа технологияларды қолдану ісі. Бұл жоба арқылы облыс пен қаланың экологиялық ахуалын жақсартуға жол ашылады. Айта кетейік, аймақтың Лисаков қаласында
бөлімшелерге күн көзінен қуат алатын 20 жарық шам орнатылған. Қаланың жылу таратқыш мекемесіне көгілдір отынмен жұмыс істейтін қазандық орнату жоспарда бар. Жаңа қондырғы ай сайын 3,5 миллион теңге үнемдеуге мүмкіндік береді. Бұған қоса ақпаратты өңдеу және жинау жүйесі арқылы атмосфераға тарайтын зиянды заттардың мөлшері есептеледі. Сонымен қатар насостық станцияларға күн батареяларын орнатып, үнемделген электр қуатын сату жоспарланып отыр. Жалпы облыста қолға алынатын жобалар құны есептеліп, өндіріске енгізу кестесі жасалған соң ортақ жол картасына біріктіріледі.